Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар! Бүгін мен сіздерге француз жазушысы Антуан де Сент-Экзюперидің әлемге танылған кішкентай ханзада атты ертегісімен таныстырғым келеді. Ертегінің танымалдылығы жазушының өзі салған суреттермен де атаққа ие болған. Бұл кітап 1943 жылы жарыққа шыққан еді. Ертегіде ерлік, бала жанның дүниесі мен достық пен адалдық жайында жазылған, кішкене баланың саяхаты туралы және жер қаламшарына ұшып барып, сондағы басынан өткізген қызықты оқиғалары туралы әңгімеленеді. Мен сіздерге осы кітапты оқуға кеңес беремін.